Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз Антуан де Сент-Экзюперидің The Little Prince, кішкентай шахзада атты кітабын талдайтын боламыз. Chapter 1. Бірінші бөлім. Once, when I was 6 years old, I saw a magnificent picture in a book called True Stories from Nature about the primeval forest. Бірде, мен 6 жаста болғанымда, табиғат туралы шынайы оқиғалар деген кітаптан керемет бір сурет көрдім. Яғни magnificent деген керемет деген сөз. Ажап, керемет сурет дейді. It was a picture of a boa constrictor in the act of swallowing an animal. Бұл сурет боа жыланының бір жануарды жұтып жатқан сурет еді. Swallowing деген жұтып жатқан деген сөз, иә? Жұтып. Here is a copy of the drawing. Міне, бұл суреттің көшірмесі дейді. Мына суретті айтып жатырмын да. In the book it said, кітапта айтылады. Boa constrictors swallow their prey whole without chewing it. Боа жыландары өздерінің олжасын, яғни қорегін шайнамай жұтады дейді. Without chewing деген шайнамай деген сөз. Яғни шайнамай жұтады. After that, they are not able to move and they sleep through the 6 months that they need for digestion. Одан кейін олар қозғала алмай қалады да дейді мына. Move деген қозғала алмай қалады дейді. They are not able to move. And they sleep through the 6 months. Олар қорыту үшін, digestion деген қорыту, 6 ай бойы не істейді? Ұйықтайды дейді. Sleep. I pondered deeply, then over the adventures of the jungle. Одан кейін мен джунглидің ғажайып шытырман өмір туралы терең ойға баттым дейді. Pondered дегеніміз терең ойлану, бір терең ойға батып кету. Pondered deeply, иә? Осы adventures дегеніміз шытырман оқиға деген сөз. Шытырман. And after some work with a colored pencil, I succeed in making my first drawing. Және түрлі түсті қаламдармен бірнеше жұмыстан кейін дейді, мен өзімнің алғашқы суретімді салдым дейді. My drawing number 1. Менің бірінші суретім. It looked like this. Ол мынадай еді. Деп көрсетіп жатыр, иә, бірінші суретін. I showed my masterpiece to the grown-ups and asked them whether the drawing frightened them. Мен көрсету, мен өзіміздің мастерписімді, өзімнің ғажайып керемет суретімді, шедевр суретімді үлкендерге көрсеттім, grown-ups. Және олардан сұрадым, менің суретім сіздерді қорқытама деп сұрадым. Frightened дегеніміз қорқыту, иә? Қорқыту, мына frightened, қорқыту. But they answered. Бірақ олар жауап берді. Frightened, қорқыту. Why should anyone be frightened by a hat? Неліктен біреу бас киімнен, яғни қалпақтан қорқуы қажет дейді, иә? Hat дегеніміз қалпақ деген сөз. Яғни олар қалпақ деп ойлап қалды, иә, суретті бағанағы. My drawing was not a picture of a hat. Менің суретім ол қалпақтың суреті емес еді дейді. It was a picture of a boa constrictor digesting an elephant. Ол боа жыланының пілді жұтып жатқан, қортып жатқан сурет еді дейді. But since the grown-ups were not able to understand it, I made another drawing. Бірақ үлкендер оны түсінбегендіктен, мен тағы да басқа сурет жасадым. Салдым. I drew the inside of the boa constrictor so that the grown-ups could see it clearly. Мен
Боа констриктордың ішін салдым, ішкі жағын салдым дейді. Яғни боа жыланның ішін салды. Сонда үлкендер оны анық көре алады дейді. Clearly дегеніміз анық көру. Анық деген сөз. They always need to have things explained. Оларға үнемі бір заттарды түсіндіріп отыру керек дейді, я? Explain деген түсіндіру. My drawing number 2 looked like this. Менің екінші суретім осындай болды дейді. The grown-ups' response this time was to advise me to lay aside my drawing of boa constrictors, whether from the inside or the outside, and devote myself instead to geography, history, arithmetic, and grammar. Бірақ осы жолғы үлкендердің жауабы, response деген жауабы, ол қандай болды? Олар маған кеңес берді, advise me. Боа констриктор, яғни боа жыландарының ішінде, сыртында салуды доғарда, оданша өзіңді географияға, тарихқа, арифметика, грамматиканы оқуға өзіңді арна дейді. Devote myself деген өзіңді арна деген сөз. Сондай нәрселер. Сонымен айналыс деп жатыр, я? That is why at the age of 6, I gave up what might have been a magnificent career as a painter. Сондықтан да that's why, мен 6 жасымда мен үшін керемет мансап болатын суретшілікті тастап кеттім. Яғни gave up деген бір нәрсені істемей кету, тастап кету деген мағынаны береді, жасамай кету. Career дегеніміз керемет мансап болар еді маған дейді, я? Соны тастап кеттім дейді. I had been disheartened by the failure of my drawing number 1 and my drawing number 2. Яғни мен бірінші және екінші сурет салғандағы сәтсіздігімнен қатты көңілім қалды дейді. Яғни failure дегеніміз ол сәтсіздік, я? Ал disheartened деген қатты көңілі қалып кету деген сөз, я? Мен қатты көңілім қалды сәтсіздігімнен дейді. Grown-ups never understand anything by themselves. And it's tiresome for children to be always and forever explain things to them. Үлкендер ешқашан барлығын өздері түсіне алмайды дейді, я? Және де кішкентай балаларды шаршатады, үнемі әрқашан оларға заттарды түсіндіре беру, я? Яғни tiresome деген шаршатарлық, tired деген шаршау деген сөз қалында шаршатады дейді, я? Балаларды үнемі оларға әрдайым түсіндіре беру дейді заттарды. Мінекей бүгінгі біздің Little Prince'ті талқылауымыз аяқталды. Енді мен сіздерге осы бойынша тапсырмалар беретін боламын. Сіздер сөздерді жаттап алу үшін, тек қана жай ғана бір рет көріп, ұмытып кетпеу үшін, сіздер осы сөздерді жазып, тапсырмаларды орындайтын болсаңыздар, сіздер оны ұмытпайтын боласыздар. Келесі мінекей сөздік қорға арналған тапсырма. Бұл жерде match the words, сіздер сөздерді дұрыс мағынасымен сәйкестендіріп шығуларыңыз қажет. Мінекей осыны стопқа қойып, орындап алыңыздар. Соңында мен жауабын қазір көрсететін боламын. Келесі бізде fill in the blanks. Мына бос орындарды мәтіннен қарап толтырып шығасыздар, я? Керек сөздерді. Осыны да стопқа қойып, орындап алсаңыздар болады. Одан кейін қазір мен сіздерге жауап парағын көрсететін боламын. Жауаптарын тексеріп, өздеріңізді тексеріп алыңыздар. Мінекей, мұнда жауаптары берілген сіздерге. Барлықтарыңызға, тамашалағандарыңызға көп рахмет. Келесі бөлімдерде тағы жарты бөліктерін талқылайтын боламыз. Сондықтан да менімен бірге болыңыздар, каналға тіркеліп кетіңіздер. Мұнда әлі көптеген видеолар шығатын болады. Сау болыңыздар.